Тақырып атауы «Нашақорлық өз өміріңді қор қылу». Курстың атауы Professional Kazakh for Medicine. Менің атым Қабидолда Жалғас, жетекшім профессор Көпеш Кілән. Сәлем достар. Бүгін біз қоғамдағы ең қауіпті және өзекті мәселе нашақорлық жайында әңгімелесеміз. Есірткі уақытша ләззат, бірақ өмірлік азап деп бекер айтпайды. Бүгінгі подкастта нашақорлықтың қалай пайда болатыны, есірткінің адам ағзасына тигізетін зияны, одан қалай сақтану керектігі жайлы сөйлесеміз. Есірткі улы зат. Ол ағзаның барлық мүшелеріне әсер етеді. Миға ол есте сақтау қабілетін нашарлатады, интеллект төмендейді. Жүректе қан қысымы жоғарылайды да жүрек талмасы пайда болады. Бауырда бауыр циррозы әкеліп, бүйректе жұмысы нашарлап токсиндер жиналады. Және де дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, есірткіге тәуелді адамдардың орташа өмір сүру ұзақтығы 25 жас. Нашақорлардың 97% 3-4 жыл ішінде қайтыс болады. Есірткі тек психикалық емес, физикалық тәуелділік тудырады. Адам оны тоқтатқысы келсе де, ағза есірткіні талап етеді. Әрине, осы деректерді естіген соң сіз «мен ешқашанда есірткі қолданбайын» деп шештіңіз. Алайда осы мәселе өте терең мәселе болып табылады. Себебі жастардың көбісі осы мәселе туралы білет, алайда бәрібір де көп жастар есірткі мәселесімен зардап шегеді. Мысалы, премьер-министр Марат Ахметжановтың деректері бойынша Қазақстанның наркодиспансерлерінде 18.243 адам емделіп жатыр. Ал тағы да ресми емес, тығылып есірткіден зардап шегетін адамдар да бар. Және олардың көбісі жас 16-25 жастағы аралықтағы адамдар. Нашақорлықтың негізгі себептері достардың ықпалы, стресс және уайым, өмірден шаршау, қызығушылық. Көптеген жастар есірткіні бір рет қана көріп көрем, ештеңе болмайды деп ойлайды. Бірақ ауру қалса да әдет қалмайды демекші, есірткіге тәуелділік алғашқы қолданғаннан басталады. Есірткі адамның миына әсер етіп, бақыт гормонын бөледі. Бірақ бұл уақытша ғана. Әр қолданған сайын адам сол сезімді қайта сезгісі келіп, көп қолдана береді есірткіні. Осылайша адам есірткіге тәуелді болады. Нақтылай айтсақ, дофамин бақыт гормоны бөлініп, адам сол ләззат сезінеді. Бірақ әр қолданған сайын дофамин мөлшері азайып, адам оны тек есірткі арқылы алатын деңгейге жетеді. Осылайша адам есірткіге психикалық және физикалық түрде тәуелді болып қалады. Сонымен қатар, тіпті нашақорлықтан жазылған адам бір сәтте көп стресс сезінсе, қайта есірткі қолдануды жалғастырады. Есірткі қолданатын адамның сыртқы келбеті де өзгереді. Терісі бозарып, көзі қызарады, аяқ-қолы әлсірейді, ашуланшақ, агрессивті болады, өтірік айтады және достарынан алыстайды. Таны саудың жаны сау деп бекер айтпайды, ал есірткі адамның таңын де, жанын да улайды. Сол үшін де есірткіге мүлдем жоламау керек. Ал оған жоламау үшін не істеу керек? Спортпен айналысу керек, ол стрессті азайтады. Уақытында пайдалы іспен өткізу керек, жақсы достары таңдау керек. Сол кезде ешкім есірткі қолдануға ықпал етпейді. Және де ата-ана мен мұғалімдердің кеңесін тыңдау керек. Олар ересек, ақылды адамдар. Сонымен қатар, олар да балалық шақтан өтті. Олар өздерінің қателіктерін сендерге болдырмауға тырысады. Және де сол үшін де есірткіден сақтануға өте мұқият қарау керек. Және де сіздің жақын досыңыз немесе танысыңыз есірткіге тәуелді болса, онда міндетті түрде үлкендерге көмек сұраңыз. Қазақстанда 1403 сенім телефоны жұмыс істейді. Бұл жерден тегін және құпия көмек алуға болады. Нашақорлық бұл ауру,
ол тек адамның денсаулығына ғана емес, бүкіл өміріне зиян тигізеді. Ал есірткі өмірді құртады. Есірткі арманды өлтіреді. Сол үшін де есірткіден аулақ болу керек. Есірткіге жолама, өміріңді қор қылма.